Қайырлы күн, сіздермен Даму Академиясы. Бүгінгі тақырып логикалық есептер. Сіздерге арнап 4 есеп ұсындық. Өздеріңіз паузаға қосып қарап шығарып көріңіздер. Төменге жауаптарын қалдырыңыздар. Кейін бірге тексеретін боламыз. Сізге сәттілік. Бірінші есеп. Мына бір әдемі есепті шығарып берейік. Бұл көбіне түрік лицейінде келеді. Егер сіз түрік лицейіне дайындалып жүрген болсаңыз, сізге бұл күшті көмек болады. Енді мына жерде біріншісінде қара квадрат берген, алдында сан берген. 243 деген саннан 27 шығарған. Бұл қалай шығарған? Бұлда бірінші 24-ке 3 тоғысқан, 27 шығады. Дәл сол сияқты 36-ға 6 қосқан, 42 шығады. Яғни бірінші байланысты түсініп алдық, Сол сияқты біздің есепте негізі 998 алдымен не істеп тұр? Қара квадраттың алдында тұр. Яғни бірінші осы әдіспен шығарамыз. Яғни 99-ға қосамыз 8-ді. Неше болады? 107 болады. Яғни жақшаның іші орындалығы 107 және дөңгелектен белгісін салып қояйық. Енді екінші есеп тарих. 643 дөңгелек 49, 427 дөңгелек 31. Бұл жерде қандай байланыс бар? Бұл жерде керісінше 6-ға қосамыз 43-ті 49, 4-ке қосамыз 27-ні 31. Сәйкесінше 107 және дөңгелек дегеніміз 1-ге қосамыз 07-ні. Ол болады неше? 8. Бұл бізде С жауабы. Рахмет. Екінші есеп. Мына есепте жұлдызша берілген, жұлдызшаның ішіне сандар жазған 1, 2, 3, 4, 5 және сыртына 9, 25, 49, 36. Сұрақ, мына жерде қандай сан тұрады? Қалай ойлайсыздар? Сіздер өздеріңіздің пікірлеріңізді жазыңыздар, төменге. Қалай шыққанын. Енді көрсетейін. Мына 1-ге 2-ні қоссақ 3. 3-тің квадраты 9. 2-ге 3 қоссақ 5. 5-тің квадраты 25. 3-ке 4 қоссақ 7. 7-нің квадраты 49. 1-ге 5 қоссақ 6. 6-ның квадраты 36. Сәйкесінше 5-ке 4 қоссақ 9. 9-дың квадраты 81. Бұл бізде А жауабы. Рахмет. Үшінші есеп. Мына есепте қандай байланыс көріп тұрсыздар? 6, 9, 15, 18, 33, 36. Мен сіздерге ұсынатын идея мынандай. Жұп орындағы сандарды қарайық. Қараңыз, мынау тағы орын, мынау жұп орын, жақсы ма? 1, 3, 5, яғни міне тағы орындар. Мынау жұп орын. 2, 4, 6 орында тұрған. Енді қараңыз, жұп орындағы сандарға қарасақ, 9, 18, 36, мына жерден кейінгі сан тоже жұп орын болады. Не істеп жатыр? 2 еселеніп жатыр. 9 көбейту 2 18, 18 көбейту 2 36, 36 көбейту 2. Нарада мысалға 2 санды қатар сұраса, бұл 72 болар еді. Ал бізге мына тағы орында сандар сұрап тұр. Бұл жерде қандай байланыс бар? 6, 15, 33. Мен мынандай байланыс көріп тұрмын. 6 көбейту 2 қосу 3. 15. 15 көбейту 2 қосу 3. 33. Келесі байланыс 33 көбейту 2 қосу 3. 66 болады. 66 3 қоссақ 69. Бұл бізде А жауабы. Яғни мына жердегі сан ол 69, одан кейін 72 болар еді. Рахмет. Мына есеп өзгеше қызық фигура және сандармен бір байланыс құрастырған. 8, 5 бұрыш 59, 5, 4 бұрыш 21, 7, 3 бұрыш 46, 6 дөңгелек. Осы жердегі белгісіз сан табу керек. Енді мен мынандай байланыс таптым. Егер сізде басқа жол болса, бізге айтыңыз, көрейік, мүмкін сіздің тәсіл оңайырақ шығар. Мына жерде 8 деген сан. Бірінші бұл санды квадраттадық. 64. Азайттық мына қабырғаның санын 5-ті. 59 болды. Мына жерде 5 квадраттадық. 25. Азайттық қабырғаның санын 4. 21 болды. Мына жерде 7
квадраты 49. Азайтты қабырғаның саны 3-ті. 46 болды. Сәйкесінше мына жерде 6-ның квадраты 36. Мына жерде бірақ ешқандай бұрыш жоқ. Міне, мынада қабырғаның саны дедік қой, жаңағы бұрыштың саны ғой. Мына жерде ешқандай бұрыш жоқ. Сондықтан 0-ді азайтамыз. Болады не ол? 36. Бұл бізде С жауабы. Рахмет.